Бауыржан Момышұлы деген атамыз біздің. Ұлы Отан соғысында өзінің батырлығымен танымал болған, мықты кісі болған. Ол кісі біздің Жамбыл облысының тумасы, Жамбылдың тумасы. Бізде Бауыржан Момышұлы деген ауыл бар. Сол ауылдан шыққан, сол атамыздың атынан қойылған ауыл. Сондай аталарымыздың мықты сөздері бар мысалы кітаптарында. Жігітті жігіт қылатын, күш қуат беретін неше түрлі мықты сөздері жазылған кітаптарында мысалға. Мен арасында интернеттен бір оқып қалып, бір-екі сөзін оқып қалып, бір тиіп қашып бір не қылатын бір күндер болады. Бірақ өзім қатты бір күні болмасам бір күні бір нақты бір отырып, кітабын алып бір ашып бір оқығым келіп жатыр. Сондықтан сондай аталарымызға қарап, мысалға жақсы нәрсесін көп аламыз ғой. Бақтияр Артаев, Серік Сапиев деген сияқты ағаларымызбен құрама командада бірге бокстасып, солармен бірге жаттығу жасадық. Ел құрама командасында жүрдік. Аллаға шүкір. 2008 Пекин Олимпиадасында бірге дайындалдық. 2012 Лондон Олимпиадасына бірге дайындалдық. Мінекей осы екі олимпийский цикл өттік. Мықты болғым келді, күшті болғым келді. Өзімді кім екенімді дәлелдегім келді, өзімді сынағым келді. Жақсы өмір сүргім келді, жақсы киінгім келді. Ата-анамның үмітін ақтасам деген сондай, осындай мақсат армандармен келдім. Әр адам өз іс-тірлігін махаббатпен жасау керек. Бүкіл шын көңілімен жасау керек, шынайы жасау керек, шындық болу керек, тәртіп болу керек, тазалық болу керек. Сонда ғана береке болады. Ол бапкер болуы мүмкін, ол простой таксист болуы мүмкін, ол жай көшені сыпырып жүрген, тазалап жүрген. Қандай да сала болсын, әр адам өз саласын, іс-тірлігін екі қолындағы 10 саусағында істеу керек қой. Сонда береке болады. Бапкердің мықтылығы, білімділігі қай жақтан білінеді? Мен былай айтайын бұл сұраққа. Өмір бақи бокс саласымен айналысқан балалар бар да, бокста үлкен тәжірибе, нәтиже алған. Бірақ мықты боксшыдан мықты бапкер шығу мүмкін емес. Кейбір кезде, кейбір емес 90% сондай. Мықты боксшылардан мықты бапкерлер шықпайды. Кері қарай болады да, мықты боксшы болмай қалған адамнан мықты бапкер шығып кетеді. Бокста чемпион болам, олимпиада чемпион, әлем чемпионы болам деген балалар боксқа бапкер болып келеді да, сол жасай алмаған іс-тірлігін оқушысынан көргісі келеді да, бүкіл жанын беріп жұмыс жасайды. Ондай бапкерлер өте көп. Сондай бапкерлер негізі мықты чемпиондарды шығарып жатыр. Мысалға, олимпиада чемпионы болып отқан балалардың бәрін сіз бапкері кімді көріп жатсыз? Мысалға, олимпиада чемпиондары болып отқандар бізде енді депутат болып кетеді, біреуі әкім болып кетеді, біреуі басқа салада жұмыс жасап кетеді. Мені бұны айтайын деп жатқаным, бапкердің білімді болған біз қай жерден көреміз? Оның бірінші бокстасқан өзінің тарихынан. Мен қанша 97-те боксты бастадым. Мен осы 2013-ке дейін бокстастым ғой. Аллаға шүкір, Қазақстанның кадеттер арасынан бастап ел құрамасында жүрдім. Бірінші номер өзім. Кадеттер арасында, жастар арасында, ересектер арасында чемпион Қазақстан болды. Аллаға шүкір, осы жақында, осы ана жылы ішкі істер қызметкер арасында әлем чемпионы болып келдім. Бапкерлік ләззатқа бату деген ол не? Ол олимпиада чемпионын шығару, ол әлем чемпионын шығару. Алла амандық берсе, баламыз жеңіске жетіп жатса, біздің әр сол жасаған жұмысымыз далаға кетіп жатыр деген жоқ. Сондай мағынаны білдіреді. Сондықтан Алла амандық берсе, ол күнде алыс емес деп ойлаймын. Құдай қаласа әйтеуір осы шынайы жасап жатқан еңбегіміз бір күні болмаса бір күні бір ақталып, бір әлем чемпионы, болашақ қазақ, болашақ Геннадий Головкинді шығарамыз деген ойдамын. Кеше бізде жарыс болды. Жарыс Мега-Силкуйда болды. Жарыс Мега-Силкуйда болды. Бәрі тамаша. Әрине, ондай Мега-Силкуй деген жерлерде жарыс жасаған өте жақсы ғой. Халық көп жүреді, балалар көп жүреді. Жақсы жақ, қай жақ? Бұл пропаганда. Спортты пропагандировать етеміз, спортты насихаттаймыз. Бірақ бала бокстасқаннан кейін, жалпы бокстан шыққаннан кейін біз не істегіміз келеді? Біз душқа түскіміз келеді. Біз киімімізді шешетін бір бөлмеміз болу керек, элементарно. Сондай мәселелер жоқ та, ол Мега-Силкуй ол сауда орталық үй ғой. Душы жоқ, киінетін бөлме жоқ.
аяқ киімдер, балалардың киімі жағы, бәрі жерде шашылып жатыр, бұғып жүр бәрі. Әнерде жағы жаттығу жасайтын процесс жағы, балалар дайындайтын жарысқа жағы рингке шығаратын жер жоқ, мысалға дайындайтын жер жоқ. А жарысты ол немеге ол жерде жасап жатыр? Немеге? Вот сұрақ. Мына бізде жекпе-жек деген спорт сарай бар ғой. Жақсылық Үшкемпіров атамыздың атындағы солған. Ондай бізде жекпе-жекте бізде Астана қаласы бойынша Құдайға шүкір үлкен мекеме спорт сарайлары ғой. Сізден сұрақ. Кім үшін соғылды? Әрине, тамаша. Спортшылар үшін. Біздің кішкентай балаларымыз үшін соғылған жоқ па? Бізде жарыс 4 күн өтеді. Бір күндік арендасы қанша деп ойлайсыз? Қанша деп айтқан? Образына. Сіз асырып жердіңіз, ну приблизительно 3,5 миллион теңге. Бір күнге. 3,5 миллион теңге деген не деген сұмдық ол? Бізде бокста, біз боксшыларымыз ондай бір керемет бір бай адам емеспіз біз. Осы біз сияқты боксшыларға келгенде хотя бы, мен тегін деп жатқан жоқпын. Жарыс ұйымдастырған кезде хотя бы бір 300 мың, 400 мың теңге деп айтса жарасады ғой бізге. Олардың бәрі қазір бос тұр. Неменеге бос тұр? Өйткені 3,5 миллион теңге деген ояққа қазір ол спорт сарай емес, бір анау сахна сарай болып кеткен сияқты. Музей, сахна сарай. Мен сахна сарайды не үшін айтып отырмын? Өйткені онда өңші баратындар әншілер. Бокс деген ол спорт, ол өмірлік философия деймін ғой. Өйткені бокста Аллаға шүкір, мен өте көп нәрсеге үйрендім да, үйретіп келе жатыр да. Бокс деген ол тек қана жақсы жағы өте көп қой. Өзін соққы беріп та, өзін қорғану білуде, өзінді шымырлата анау жігіт деген атыңа, затыңа сайғылатын дүниенің бір түрі ғой спорт. Қиын соққы болсын, қандай да бір өмір бір артымен қараған кезде Аллаға шүкір екі аяқтан нық тұрып алға қарай жүргенбіз. Оның бәрі осы бокстан алған тәжірибе, бокстан алған жаттығу. Мен еш уақытта 36 жасыма дейін ешкімнің ала жібін аттаған емеспін. Мен ешкімге қол көтерген емеспін. Ешкімді жаман аттаған емеспін. Ешкімнің бір затын ұрлаған емеспін. Барымды бергенмін. Сабыр еткем. Барға тәубе, жоққа шыдамдылық көрсетіліп. Алладан тілеп, өзімнің маңдай теріммен кіп-кішкентай ауылдан шыққан ауылдың баласымын мен.